даңқты суретші Әбілхан Қастеевтің қолды болған құнды суреттері табылды. Бүгін Алматы қалалық қаржы полицейлері 5 жыл бұрын ұрланған қос картинаны мемлекеттік мұражайға тапсырды. Олар белгісіз себептермен 2008 жылы орталық мұражайдан жоғалып кеткен. Қазір құзырлы орындар осы тектес тағы 18 картинаны іздестіруде. Баға жетпес байлықтың неліктен қолдан қолға өтіп кеткен тілшіміз Диас Нұрақын анықтауға тырысып көрді. Бүгін Алматыда ақ түйенің қарны жарылған күн. Себебі сұңғыла суретші Әбілхан Қастеевтің қолды болған қос картинасы табылды. Бұл баға жетпес байлық 5 жыл бұрын ұрланған екен. Бүгін соны қаржы полицейлері мұражайға қайтарып берді. 31 жасалынған болады. Мен картинка мен бұл баға жетпес құндылығы мен осы көп жылдан бері сақталып келген түрлі себептерден әртүрлі адамдардың қолына түсіп кеткен алаяқтардың жақында біздің жүргізген тергеуіміздің жедел Бес жыл бойы бәзбіреулердің қолында жүрген құнды картиналарды алаяқтар бар болғаны 15 мың долларға саудаламақшы болған екен. Бірақ бұл жәдігерлер қазақ мәдениет үшін баға жетпес құндылық болып саналады. Сондықтан сырында, сынында жоғалтпай сақталған суреттердің тез табылғанына шебердің қызы дән риза. Бұл суреттерді әкем өз қолымен салған. Сондықтан бұлар менің жаныма жақын деп айтуға болады. Олардың табылғанына қатты қуаныштымын. Атақты суретшінің еңбектері жоғалды деп алғаш дабыл қаққанда Гүлдария Қастеева еді. Ол әкесінің 110 жылдық мерейтойы қарсаңында мұражайға барып барлық жәдігерлерін түгендеп шыққан. Бірақ сол жолы ұлы суреткердің 20 картинасы жоғалған анықталыпты. Соның қазір тек екеуі ғана кері қайтарылды. Ал қалған 18 суретке қаржы полицейлері әлі де іздеу жариялауда. Жүздеген адам қазір сұрақ жауап алынды. Қанша біраз сұраулар жіберілді жан жаққа. Бүгінгі күнге дейін шекара қызметінде кеден қызметтерінің қызметкерлері бәрі осы біздің хабарламаны алған. Бұл бәрі шетелге шыға алмайды. Қай уақытта бір жерде осы ұсталады. Сондықтан сіздер арқылы сұрайтын кімнің қолында осы картинкалар бар, бізге қайтаруын сұраймыз. Бізге немесе мынау мемлекеттік мұражайға қайтарылсын. Бір қызығы, бұл суреттердің мемлекеттік мұражайдан қалай ұрланғаны беймәлім. Бірақ картиналарды қайта қалпына келтіру кезінде қолды қылды деген болжам бар. Сондықтан қаржы полицейлері мұражайдың бұрынғы қызметкерлерін де тексеруде. Бірақ әзірге нақты күдіктілер қолға түспепті. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7 арна, Алматыдан.